Шығыс Қазақстан облысындағы өңірлік кәсіпкерлер палатасы Өскемен қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде кәсіптік бағдар беру кабинетін ашты. Бұл жерде аймақтағы ірі кәсіпорындардың өкілдері оқушылармен кездесулер өткізіп, өздеріндегі мамандықтар жайлы әңгімелейді. Мектеп бітірушілер компьютерден облыстағы ірі кәсіпорындар, ондағы мамандықтар мен еліміздегі барлық орта және жоғарғы оқу орындары туралы ақпаратты оқи алады. Осы кабинеттерде арнайы пәндер бойынша сабақ беретін мұғалімдер зауыттар мен кәсіпорындарға барып, нақты өндіріспен танысып отырады. Қазіргі таңда өңірлік кәсіпкерлер палатасының бастамасымен облыстағы білім беру мекемелерінде барлығы 14 кәсіптік бағдарлау кабинеті ашылды. Также имеется сайт профдиагностика. Бұл кабинеттерде тұрған компьютерлерде кәсіптік бейімділікті анықтайтын арнайы сайт бар. Сол жерде тұрған тесттің сұрақтарына жауап беріп, оқушылар өздерінің қандай мамандыққа икемі жоғары екенін біле алады.